Жанат Әжейдің олы туралы қаралы хабар естіген күні дәл бүгінгідей көз алдында. Терезеден шай ішіп қарап отырмыз, ағам екеуміз. Сосын машина, көп машина келе жатыр біздің үйге қарай. Сөйтіп қарап отырғанда біздің үйге қарай бұрылды, екеуміз жүгіріп атып шықтық. Атып шыққанда бүкіл баяндайлар, қайнаған менен абысынды алып кетті, ол кісілер оның қайда тұратын. Аптай, неменеге келдіңіздер дедім, аптайым жылан. Сосын не дедім, сонменен бітті, домаладым, талдым, жаттым. Сонменен міне 24-25 жылға, 4 ай қалғанда 25 жыл болады. Адам жүре береді екенгі. Арасында жылап алдым. Күлім жақсы да, жақсы болып кетті, ерлікпен кетті. Мақтанам да, арасында жылайым да. Ерболдың жасы небәрі 19-да еді. Шымкент қаласындағы әскери бөлімде отан алдындағы борышын атқарып, үйге оралуына бір ай ғана уақыт қалғанда Тәжік-Ауған шекарасына аттанған батальон құрамына іріктелген. Осылайша сарбаздың сағынышқа толы келесі хаттары Памир тауының етегінен жолданады. Пшихавр шатқалындағы қанды қақтығыста бірге болған жауынгер жолдасы Ербол Жырынтаев оқ отша бораған қаралы күнді былай еске алады. Бір айдай Паткунов деген жерде болдық. Сосын бұйрық келеді. Аргыны деп, жетші аргыны Пшихырфқа қарай жол жүресін деп. Пшихырф деген ана ұшелі дейді, со жерлермен байевиктар, манжақаттар көрінісі өтіп, қару тасыйды, өздері өтіп, және де нашақор өткізіп. Сосын 7-ші аргыны Танақтың азанда бәріміз жиналып шықтық. Шыққан кезде сол Пшихырфқа келіп тоқтаймыз. Тоқтаған кезде бір шамалы уақыт болған жоқ, бір кезде Ауған жақтан тауқтасының арасынан Аллах көр деген дауыс шығады. Сол кезде бізді ата бастайды. Ең бірінші гранатометпен атады. Атқан кезде КШМК связь машинасын жоқ қой жереді, бірінші байланысы болмасын деп. Содан кейін сол жерде бастайды сервисті. Негізі сол бір сағаттың ішінде сол 100 солдатты бізді бәрімізді қырып жою керек екен мақсаты. Жан жолдасынан айырылған жауынгер марқұм досының анасына қамқорлық танытып, бүгінде сол үйдің баласындай болып кеткен. Бурабай ауданындағы Ұрымқай ауылындағы мектепте Ерболдың атына тақта орнатылып, мұражай ашылып, сыныпқа есімі берілген. Бүгінде мектеп оқушылары жерлес батырларының есімін ұлықтап, ерлігінен тәлім тағылым алуда. Ердігүл Дәдібасқызы, Сабыр Құлатай, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.